Al Маңғыстау облысындағы оңтүстік Қаратұрын кен орнында мұнай ұңғымасының жанып жатқанына бір айдан асты. Өрт сөндіру үшін осы аптада бұрғылау басталады дейді мамандар. Аумақта екі бұрғылау алаңы салынған, құрал жабдықтар орнатылған соң ұңғыма бүйірі қазылып, жалынды сөндіретін арнайы қоспа жіберілмек. Еске сала кетсек, 9 маусымда жөндеу кезінде газды ауа қоспасы атқылап, бір жұмысшы жарақат алды. Жедел штаб құрылып, қылмыстық іс қозғалған болатын.